Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков Бұқар Жырау ауданының кәсіпорындарын аралап, ауыл шаруашылық нысандарымен танысып қайтты. Тәртіп сақшыларының өздері тәртіп бұзып жүр. Аса қоғамдық бірлестігінің өкілдері жинаған видеолардан мұны айқын аңғаруға болады. Мемлекеттік атомдық және энергетикалық қадағалау және бақылау комитетінің облысымыздағы департамент басшысы жұмыстан қуылды. Бұған себеп мемлекеттік қызметкер Жібек жолы құрылысы жобасының құжатын экспертизадан өткізіп, уақытында тапсырмаған. Ішкі сыртқы экономикалық дағдарыстың алдын алу үшін Бұқар Жырау ауданында ауыл шаруашылық өндірісін дамыту қолға алынған. Кәсіпорындарда негізгі жұмыстар заманауи технологиямен атқарылады. Отандық өнімді арттыру мақсатында жаңа өндіріс ошақтары да ашылуда. Облыс әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков аталмыш өлкедегі кәсіпорындарды аралап, атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Бүгінде Самарқанд ауылында үйрек өсіретін Натурагро кәсіпорны салынуда. 170 миллион теңге тұратын жобаны іске асыру жұмысы былтыр басталды. Құс фабрикасы жылына 230 тонна ет өндіріп, жаңа жылдан бастап еліміздегі сауда орындарын жабдықтауы тиіс. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік еуропалық елдердің технологиясымен жұмыс істейді. Асыл тұқымды тек етке арналған үйректер Ресейден әкелінбек. Алғашқы кезде 26 адам жұмыс істейді деп күтілуде. Логистически посчитали рядом с трассой. Бұл жер логистикалық тұрғыдан тиімді. Қарағандыға жақын. Қасымызда халқы тығыз тұратын Теміртау қаласы бар. Жолдың бойы. Ал кәсіпорынға құрал жабдықтарды Ресейден, Голландиядан, Германиядан алғыздық. Әкім бастаған топ аялдаған келесі нүкте инновациялық технологиямен көкөніс өсірілетін жылыжай болды. Бұдан кейін шенеуніктер тұзды елді мекендегі заманауи үлгіде картоп сақтайтын қойманы барып көрді. Шаруа қожалығы жоғары сұрыпты картоп өсіріп, биылғы жылы 600 тонна сақтау жоспарлап отыр. Нұрмұхамет Әбдібеков шаруалардың отандық өнімді дамыту бойынша арыз шағымдарында тыңдады. Жұмыс сапары барысында кәсіпкерлердің жиыны ұйымдастырылды. Онда облыстық кәсіпкерлік басқарма басшысы Татьяна Аблаева аймағымыздағы шағын және орта бизнестің жай-күйін баяндап берді. Ұлттық қордан бөлінген қаржыға отандық өңдеуші кәсіпорындарға көмек көрсетілуде. Облыстық кәсіпкерлік палатасы мен даму қорының қолдауымен бизнес жүргіземін деген жастар оқытылуда. Жол картасы бағдарламасымен 40 жоба 3882,9 миллион теңгеге, 16 жоба 807,7 миллион теңгеге атқарылды. Қызметтік сапар Ботақарада облыс және аудан басшылары қатысқан жиынмен жалғасты. Аудан әкімі Нүркен Қобжановтың айтуынша, өңірдің әлеуметтік экономикалық көрсеткіші жоғары деңгейде. Соңғы 9 айда азық-түлік 30, шағын және орта бизнестің өркендеуі 2, сауда-саттық 1% асқан. Индустрияландыру картасы бойынша 13 миллиард теңгеден астам қаржыға 10 жоба іске қосылды. Ауыл шаруашылығы өнімін өндіру 20 миллиард теңгеге жуықтаған. Ауыл шаруашылық кәсіпорындары жоғары көрсеткіш көрсетуде. Ағымдағы жылы 34 миллиард 850 миллион теңге өнім өндіруді жоспарлап отырмыз. 6 миллиард 126 миллион теңгеге құрылыс жұмыстары жүргізілді. Облыс әкімінің пікірінше, отандық өнімді арттыру заман талабы. Асакаровкада Германия және еліміздің кәсіпкерлері бірлесіп, қымыз ұнтағын өндіріп жатыр. Болашақта осындай кәсіпорындар мемлекет экономикасын көтереді дейді аймақ басшысы. Жаңабек Нарев, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы зоопарк енді ұзақ мерзімге жеке меншікке жалға берілмек. Өйткені келушілердің қатарын көбейту үшін инвестор өз қаржысын салып, жануарлардың да түрін көбейтуі мүмкін дейді. Жергілікті шенеуніктер құлаудың алдында тұрған жабық ғимаратты да жөндеуге қауқарымыз жоқ деді. Осыдан 10 күн бұрын ғана прокуратура өкілдері зообақ басшылығы заңды белшеден басып келген анықтаған еді. Енді шенеуніктер мемлекеттік маңызы бар мекемеге инвестор іздеп жалға беруді көздеп отыр. Никогда. Бұл зообақ ешқашан сатылымға түспейді, тек инвестор іздеп жатырмыз. 73 жылдық тарихы бар хайуанаттар бағының аумағы 43 гектар, оның 2000 шаршы метр жарамсыз тұр. Жергілікті бюджеттен жыл сайын миллиондаған қаржы бөлінсе де, нысан бүгін ертен қайта қалыпқа келмейді дейді ақжағалар. Бұл арқылы үкіметтің ақшасын үнемдемек. Өткені елбасының өзі бюджеттің қаражатын үнемдендер деді. Жарамсыз тұрғын нысаны да тек келер жылы ғана жөнделеді. Зообақта бүгінде 91 жұмыскер 700 жануарға бас көз боп отыр. Хайуанның 220 түрі бар. Шымкенттегі хайуандармен ауыстыру жоспарланып отыр. Ал жалға алушы кәсіпкер жануар санын көбейтіп, келушілерді арттыру үшін жұмыс істеу керек екен. Күләз Әмірханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймақта қызылша, педикулез, қышыма, таспа құрт ауруларына шалдығу өршіп тұр. Бұл аурулардың статистикасы тіпті республикалық көрсеткіштен асып түскен. Сондай қаңғыбас жануарлардан зардап шеккендердің арасында құтырма дерті асқынуда, дейді мамандар. Аталмыш мәселе облыстық әкімдікте қарастырылды.
обеспечить эффективность работы бригад по отлову и обстрелу бродячих домашних и диких животных в связи с увеличением регистрации обращения населения с укусами животными. Аймақ башысының алдында есеп бергендердің мәліметі бойынша ағымдағы жылдың шілде айында Сәтбаев қаласының тұрғынын құтырған ит қапқан. Жедел жәрдем көмекке келсе де жергілікті тұрғынды құтқару мүмкін болмаған. Мұндай фактілердің аймақ бойынша 5-еуі тіркелген. Жыл басынан бері жауапты тұлғаларға 3000-ға жуық адамнан түрлі өтініштер келіп түскен. Олардың барлығы да қаңғыбас жануарлардан зардап шеккендерін айтқан. Аймақ бойынша өршіп тұрған басты дерт ол адамның қорғаныш тапшылығының қоздырғышы, яғни ВИЧ ауруы болып отыр. Облыстық деңгей 0,51% болса, республикалық көрсеткіш 0,16% ғана құраған. Вирусты тасымалдаушылар облыс бойынша 17,6% болса, республика бойынша бұл 10% ғана. Қышыма облыс бойынша 4,8% болса, педикулез 11,3%. Сондай ақ атқамінерлер аймағымызда қандай аурулардың бәсең алғанын да тілге тиек етті. Олардың айтуынша, облыста құрт ауруына шалдыққандардың саны азайған. Мұндай нәтижеге кешендік екпелер жүргізілгеннен кейін ғана қол жеткізілді, дейді Бауыржан Асайынов. Ал облыстағы кейбір стационарларда дезинфекциялау камералары жетіспейді. Салдарынан ауруханалардағы көрпе төсеніштерін сырттары толықтай тазарту процесінен өтпейді. Бұндай жағдай тек ауруды өрштуге әкеліп соғатын көрінеді. Денсаулық сақтау басқармасы қаржы және экономика басқармасына медициналық жетіспейтін құралдардың тізімін жасап, ереже бойынша қосымша қаржыландыруға тапсырыс берсін. Айта кету керек, отырыста көтерілген тағы бір мәселе мектептер мен балабақшалардың асханаларында балғындардың қандай жағдайда тамақтанатындары сөз болды. Әзірге бұл жағдай шенділердің бақылауына тапсырылды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Аса қоғамдық бірлестігі тәртіп сақшыларының тәртіпсіздігін көрсететін видеолар жинап жүр. Бір ай ішінде полицейлерге 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде үкіметке айыппұл төлетіпті. Қызу жұмысқа кіріскен белсенділер жыл соңына дейін айыппұлдың соммасын өсіруді көздейді. Себебі сөздерінше тәртіпті халықтан бұрын тәртіп сақшылары бұзады. 22 жастағы Генрих Кливер бірнеше жыл бұрын тас жолда патрульдік полицейлер тоқтатқанын айтады. Бірақ ешқандай заң бұзушылық болмапты, ал жол сақшылары айыппұл төлеуін сұраған, бірақ қарағандылық азамат өз дегенінен қайтпай ақыры әділдікке жетіпті. Сөйтіп тәртіп сақшыларынан құжаттарын алған. Міне содан бастап ол осы қоғамдық бірлестігіне тіркелген. Қандай жағдай болмасын, бейне камерамды бірден қосамын, дейді. Поступали обращения. Халық көптеген видео жіберіп жатады. Заңды білгендіктен өзімізде оның бұрысын біліп тұрамыз. Сондықтан да интернетке жариялап, не болмаса қажетті мекемелерге жібереміз. Қоғамдық бірлестікте Кирилл Костюнин де жұмыс істейді. Ол жол жүру ережесін қатаң сақтаушылардың қатарында. Қазақстандағы бір емес, ондаған тәртіп сақшысын ережені бұзып, дөрекілік көрсеткенін айғақтап жазалаған азамат. Халық кейде жемқорлықты өздері жасайды, өйткені ережені бұзған соң айыппұл төлегісі келмейді. Одан да полициямен өзара шешкен ұтымдырақ болады деп ойлайды. Ал бұл жерде тәртіп сақшыларын да дәніктіріп алатынын білмейді. Осы бірлестік арқылы бүгінде рейдке түсірілім тобымыз куә болды. Олардың дұрыс бұрысын енді заң ғана шеше алады. Можно узнать, почему вы ездите не пристегнутый? Ну давайте. Не пристегнутый, у вас одна пара передняя. Игнорируют обращение простого гражданина. После того, как мы обратились к ним, после этого они уже включили пешковые маячки. Гүлназия Мирханқызы, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Асакаров ауданында алғашқы болып ашылған супермаркеттің жұмысы қарқынды. Кәсібиелері енді сауда ғимаратын кеңейтуді жоспарлап отыр. Бұл ойлармен олар облыс әкімінің бірінші орынбасарымен бөлісті. Асылбек Дүйсебаев аталмыш аймаққа жұмыс сапармен барған болатын. Асылбек Дүйсебаев ең әуелі аудан орталығында орналасқан алып супермаркетке барды. Октябрь деп аталатын дүкен бұрын соңды аудан тарихында болмапты. Аумағы 1300 шаршы метр. Басқа сауда орындарға қарағанда азық-түлік құны 5-10%-ға төмен сатылады. Кәсіпкер нысанды кеңейту мақсатында үкіметтен қолдау күтіпті. 2016 жылы жобасы мақұлданса 12 жаңа жұмыс орны ашылуда жоспарланып отыр. Ал аудандағы нөмірі бірінші мектепте 685 оқушы білім алады. Екі ауысыммен оқитын балалар екі тілде дәріс алады. Білім ошағы заманауи талаптарға сай жабдықталған.
Біздің балалар өте көп ана областық, аудандық, республикалық халықаралар олимпиадаларға, сайыстарға қатысып, жүлделі орындарға ие болып жатады. Сондай-ақ Асакаровты алып спорт кешені бой түзеген нысанның іші дене шынықтыру құрылғыға толы. 320 адамға шақталған спорттың 8 түріне арналған залдары бар. Құрылыс нысандарын аралап болған соң Асылбек Дүйсебаев ауданның әлеуметтік экономикалық ахуалымен танысты. Аймақ басшылары дайындаған 2016 жылға арналған жұмыс жоспарына толықтырулар енгізді. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мемлекеттік атомдық және энергетикалық қадағалау және бақылау комитетінің облысымыздағы департамент басшысы жұмыстан қуылды. Бұған себеп мемлекеттік қызметкер Жібек жолы құрылыс жобасының құжатын экспертизадан өткізіп, уақытында тапсырмаған. Ол аздай ешқандай департамент тарапынан қадағалау жүргізілмепті. Мұны шенеуніктің өзі де мойындап отыр. Сонымен қатар тәртіптік кеңесте Қаражал қаласы әкімшілігі кадр бөлімінің жетекшісі Анар Молдабаева да қатты сынға ілікті. Себебі ол уақытша еңбекке жарамсыздық демалысында жүрген өз әріптесін заңсыз жұмыстан қуған. Қарамағындағы қызметкердің емделіп жүргенін әкімшілік қызметкері еңбек инспекциясына арыз түскеннен кейін ғана анықтаған. Қаражалдық шенеуніктер де қателіктерін мойындап, қайталамаймыз деп сендірді. Когда указывали, да, я согласен, это было правонарушение. Я признаю свою вину. Сонымен қатар тәртіптік кеңесте Қаражал қаласы әкімшілігі кадр бөлімінің жетекшісі Анар Молдабаева да қатты сынға ілікті. Себебі ол уақытша еңбекке жарамсыздық демалысында жүрген өз әріптесін заңсыз жұмыстан қуған қарамағында қызметкердің емделіп жүрген әкімшілік қызметкері еңбек инспекциясына арыз түскеннен кейін ғана анықтаған. Қаражалдық шенеуніктер де қателіктерін мойындап қайталамаймыз деп сендірді. Біз ол кісіге қоңырау шалғанымызда жұмыстамын деген, бірақ жұмыс орнын тексермедік. Сосын еңбек инспекциясына арыз қағаз келгенде ғана ол демалыста екенін білдік. Бұл қателіктерді жоямыз. Аймақтық сайлау комиссияларының мүшелері ауысып жатыр. Денсаулықтарына және басқа да өтініштерге байланысты бірнеше адам өз уәкілеттіліктерінен бас тартқан. Сайлау алдындағы олардың жалпы саны 100-ді құрап отыр. Бұл қалалық мәслихат сессиясының кезектен тыс 50-ші сессия отырысында белгілі болды. Қалалық мәслихат отырысында аймақтық сайлау комиссиясының 24 мүшесінен өздерін міндеттен босатуды сұраған өтініш келіп түскен. Олардың барлығы да бұған дейін халық қалаулыларын сайлау бойынша аймақтық сайлау комиссияларында жұмыс істеген. Сондай-ақ учаскелік сайлаушылардан өтініш хат келген. Онда бұрындары учаскелік сайлау комиссиясы бойынша жұмыс атқарған 87 адамның өз өкілеттіліктерінен бас тартқаны айтылған. Қазақстан Республикасының сайлау туралы конституциялық заңының 19-ші бөлімі 6-ші тармағында жазылған талаптар бойынша сайлау комиссиясы мүшелерінің өтініштері қанағаттандырылды. Шешім бойынша олар жауаптылықтан босатылды. Сайлау комиссиясының құрамынан шығуға өтініш білдіргендердің дені өз қалаулары бойынша немесе мекен жайының ауысуына байланысты және денсаулықтарының сыр бергендерімен байланыстыруда. Ал аймақтық сайлау комиссияларының мүшелері жаңадан сайланған уақытта оларды заңға сәйкес қалалық мәслихат отырысында бекітеді. Мирерт Балкиева, Олжас Ғыббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жылдам қимылдайтын арнайы жасақ өкілдері мектеп оқушыларына арнап шеберлік сабағын өткізді. Тәртіп сақшылары оғату, қоян қолтық ұрыс тәсілдерімен әскери техника түрлерімен таныстырды. Жас жеткіншектер полиция қызметкерлерінің кәсібіне қанығып, олардың дайындық орталығын тамашалады. Акцияға учаскелік полиция инспекторлары және жол патрульдік қызмет жұмылдырылды. Қызметтік көліктер мен арнайы жасақтың қолданатын қару-жарақтары барлық мектеп оқушыларының назарына ұсынылды. Олардың құрылымымен танысқан жас жеткіншектер тәртіп сақшыларының шырғалаңы мол қызметімен танысты. Бүгінгі күн өте қызықты болды, және де біз Макарова пистолетінің құрылысымен таныстық, және де басқа да мылтықтардың құрылысымен таныстық, және де терге бардық. Және де олардың қалай атылатынын көрдік. Мектеп оқушыларына экскурсия ұйымдастырушы қаламыздың ювеналды полиция бөлімі. Олар кәмелетке толмаған балалардың қатысуымен болған қылмыстардың алдын алумен айналысады. Бүгінде облыс бойынша бұл органда шамамен 280 полиция маманы қызмет ететін көрінеді. Бүгінгі экскурсияда балаларға жылдам қимылдайтын жасақтың жұмысымен таныстырдық. Олардың қалай дайындалатыны, қандай қару-жарақты қолданатыны барлығын оқушылар көрді. Негізгісі қылмыстың алдын алатын жасақтың жұмысын көрсету және насихаттау. Бүгінде қылмыстың бір
біразы кәмелетке толмаған балалардың тікелей қатысуымен өтеді. Ұйымдастырушылар аталмыш шара арқылы жеткіншектерге заңға қайшы әрекет үшін жауапкершілік барын түсіндіруді көздеген. 27 қазаннан бастау алған акция аясында қаламыздағы мектеп оқушыларына алдағы уақытта үгіт-насихат жұмыстары жүргізілмек. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әр жалғастырамыз. Қаламыздағы тұрғын үйлерге жөндеу жұмыстары жасалынуда. Тұрғындар мемлекеттік бағдарлама аясында өз баспаналарын өтініш беру арқылы қайта қалпына келтіре алады. Келісілген түрде өтінім беру арқылы жөндеу көрген баспаналарды біздің түсіру тобымыз да көріп қайтты. Жаңарту жұмыстарын көрген үйлердің бірі Карбышева 14 көшесіндегі екінші бөлік. Бұған дейін жатақхана болып, кейіннен тұрғындар игілігіне берілген аталмыш үй бұған дейін апаттық жағдайда болған көрінеді. Өз баспаналарының ішкі жағдайына бейжай қарамаған тұрғындар жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін алдын ала өзара келісіп өтінім берген. Соның негізінде бүгінде ішкі жөндеу сырлар жұмыстары аяқталып, сыртқы ауласын абаттандыру бойынша жұмыстар атқарылып келеді. По госпрограмме былтырдан бастап үйімізді жаңартып, лифт істейді, светіміз жақсы, түгелі жақсы. Енді осы жылдың аяғына дейін бізге пассат жасап береді. Мемлекеттік бағдарламаға сәйкес қайта қалпына келтіруге өтінім берген тұрғындар белгіленген уақыт ішінде жасалған жұмысқа сай ақы төлеп отыруы тиіс. Барлығы 96 пәтердің иелері өтінішке қол қойып, кейіннен ол ойынан айнып қалған жандар да болыпты. Қарсы шыққандар беруге тиіс ақының құнын төлеуден бас тартқан көрінеді. Өйткені бәрі қарсы болған жоқ, олар айтады, бұрысты біз қымбат төлей алмаймыз деп. Бірақ төлей алмаймыз дегенмен олар 25 жылға ұзартты. Елімізде мұндай модернизация жобасы 5 жыл қатарынан іске асырылып келеді. Былтырғы жылы ішкі жұмыстарға 59 миллион теңге бөлінсе, биылғы жылы ауладағы жөндеу шаралары 59 миллион теңгеге жүргізіліп жатқан көрінеді. Тұрғындар үйді жөндеуге өтініш берді. Бағдарламаның шарты бойынша жөндеу, ондағы адамдардың 3-2-сі қол қойып келісім берген жағдайда ғана іске асырылады. Яғни мұндағылар келісілген түрде өтінім берген соң үйлері жөнделіп жатыр. Қаламызда мұндай игілікті көрген баспананың тағы бірі Гапеев көшесіндегі 31-ші екі подъезден тұратын баспанада 72 отбасы бар. Олар да келісілген түрде бағдарламаға қатысуға құлық танытқан көрінеді. Соның нәтижесінде 29 миллион теңгеге жүргізілген жөндеу арқасында жаңаша үйдің тұрғындарын айналды. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашетов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Валют Транзит Банк салымшыларының депозитке салған қаржысы қайтарылуы тиіс. Ағымдағы жылдың тамыз айынан бастап Центр Кредит Банкі қосымша өтеуді төлеуге өтініштерді қабылдауда. Осы кезеңге дейін 2,5 мыңнан астам салымшы өз ақшаларын алу үшін жүгінген. Сияқыдан бөлек 5 миллион теңгеге дейін қалған қаржы Центр Кредит Банктен берілмек. Толық ақпаратпен жедел желіге қосылған 8-800-080-10-20 нөміріне хабарласып, немесе www.kdif.kz сайтында танысуға болады. Ал Қарағанды қаласында Бұқар Жырау 51-1 мекен жайында тарату комиссиясы жұмыс істейді. Депозитке қаржы салғаны дәлелденсе, салымшылардың құжат тапсырған күнінен бастап 5 жұмыс күнінің ішінде ақшасы қайтарылатын болады. Валют Транзит банктің салымшылары Центр Кредит банк акционерлік қоғамының бөлімдеріне хабарласу қажет. Онда салымшылар жеке куәлігі мен Валют Транзитке салған қаржысын растайтын құжаттарын алып бару тиіс. Және жаңалықтарымыздың соңында Гаухар балалар бақшасының тәрбиешілері бүлдіршіндерге ағылшын тілін үйретудің жаңа әдісін ойлап тапты. Қазір балғындардың тіл үйренуге деген құлшыныстары да артқан. Мектепке дейінгі білім беретін мекеме қызметкерлері өз тәжірибелерімен бөлісу мақсатында қалалық семинар ұйымдастырды. Қайталама сөздері бар мәтіні жаттауға оңайын, бұл ағылшын тілін үйренудің ең оңай тәсілі дейді Гаухар балалар бақшасының тәрбиешілері. Бұл тәжірибенің жүзеге асқанына да біраз уақыт болған. Қазірде мектепке дейінгі мекемелерде ағылшын тілі міндетті түрде үйретіледі. Балалармен бірге педагогтар да тілі сындырады. Өз білімдерімен және тәжірибелерімен ағылшын тілінің оқытушылары семинар жұмысында бөлісті. Тіпті бұл тілді енді ғана меңгеріп жатқандар да ортақ пікірге қосылып, ағылшын тілінің атмосферасын құрды. Семинарға жиналған қонақтарды Мэри Поппенс табалдырықтан қарсы салды. Балалар семинарға үлкен қызығушылықпен қатысты. Көрермендердің көп болғанына қарамастан, олар еш қысылусыз өздерінің білгендерін ортаға салды. Солардың бірі 5 жастағы Хасан ағылшынша тақпақ айтып, шет тіліне де жүрек екендігін көрсетті. Golden, yellow, brown.
Жаңа әдістің ерекшелігі балаларға шет тілін музыка арқылы үйрету, ұғындыру және әуенге сәйкес сөздерді дұрыс айту. Бұндай тәсіл балғындарға ағылшын тілін үйретуде тиімді болып отыр. Балабақшаларда шет тілі кіші топтарда вариативті түрлерде өтсе, ересек топтарда сабақ ретінде аптасына 2 рет ұйымдастырылады. Кішкентай кезден бастап ағылшын тілін үйренген бала мектепке барғанда шет тілі сабағының бағдарламасынан еш қысылмайтын болады. Сондықтан жаңа әдістің берері мол, дейді мамандар. Ағылшын тілін музыка арқылы үйрету тақырыбында алдық. Бұл мақсатымыз біз балаларды музыка арқылы балалардың ой өрісін дамыту, ары қарай өздерінің белсенділігін арттыру және де ағылшын тіліне деген қызығушылықтарын арттыру мақсатында осы семинарды өткізудеміз. Аталмыш семинар жұмысы қалалық деңгейде ұйымдастырылған. Шара жұмысы балалардың шет тілінде өлең айтуымен, тақпақ айтуымен, бір-бірімен өзге тілде сөйлесу форматында ұйымдастырылды. Бұл жұмысқа қалалық білім бөлімінің мамандары да өз бағасын берді. Өте қызықты өтіп атыр. Балалар өзінің, бұл ересектер тобындағы балалар өздерінің білімдерін көрсетіп атыр. Сондықтан өте жоғары деңгейде өтуде. Көңіл күйлері балалардың өте жақсы. Семинар жұмысына қатысқан ата-аналарды балаларының шет тілде сөйлеген өнерлері ерекше сүйсінтті. Ал мамандар болса, бұл әдіс тәсіл балаларды тіл үйретуде еш жалықтырмайды, қайта қызығушылықтарын оятуда, дегенді айтады. Меруерт Балкиева, Жасұл Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.